Қайырлы күн, қазақ халқым! Мына бүгін сіздерге мен Гринлиф компаниясының мына рыбный коллаген деген коллагенін таныстырғым келіп отыр. Коллагенді барлықтарыңыз білесіздер өздеріңіздер. Осы 25 жастан кейін адам денесінде коллаген таусылады екен. Сондықтан 25 жастан бастап бұл коллагенді ішіп пайдалануымыз керек. Әрбір қазақ халқы, әйелдер әсіресе, соның ішінде әйелдерге көп өте қажет нәрсе. Мына рыбный коллаген деген Гринлиф компаниясы, Ниллиш компаниясы өндірілген сұйық коллаген. Бұл коллагеннің бір жақсы жері, ешқандай кері әсері жоқ, 100% сіңімді. Ол, міне, көріп тұрсыздар, мына менің ішіп босатып қойған бөтелкелерім. Ішінде мынандай болады, сұйықтық зат. Бұл өте керемет. Мысалы, мен бұл коллагенді ішу үшін бірінші мынандай бір бокал жылы су ішіп аламын. Қайнамаған болса да бола береді, жылы болу керек. Бірінші осыны ішіп аласыз. Екінші, мынау тағы бір жылы су бокалға дайындап қоямын. Міне, өзінің пломбасы бар, пломбасын аштым. Мынандай сұйық зат, өте тамаша, дәмі керемет. Осыны суға араластырасыздар да, осы бір бокал су ішіп аласыз. Содан кейін тамақтың алдында жарты сағат бұрын осы коллагенді қабылдап ішесіздер. Бұл бірінші мынау тырнаққа, денеге, мынау денеге, кожаларға өте пайдалы. Одан кейін мынау аяғы ауыратын, кімнің суставы ауырады, кімнің тізесі ауырады деген сияқты, соған өте пайдалы. Тырнақ, шаш, шаштың түсуі, тырнақтың сынуын бәрін ретке келтіреді. Қабылдаңыздар, өнім өте тамаша.